Шымкентте бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Кезекті шара пробация есебінде тұрғандарға арналды. Бұл күні жұмысы жүрген борышкерлер екі қолға бір күрек тапты. Мақсат сол шалыс басқан азаматтардың әлеуметтік жағдайының жақсаруына күш салу. Жәрмеңкеде сотты болғандарға қандай жұмыстар ұсынылды? Перизат Биназарқызының сюжетінен көрейік. Еліміз сотты болғандарды назардан тыс қалдырған емес. Шымкентте осындай азаматтарды еңбекпен қамту үшін 7000-нан астам бос жұмыс орны қарастырылған. Өткен жылы 40 пробация есебіндегі жұмыссызға жолдама берілген. Бізге келіп тіркеледі олардың бос жұмыс орны. Сосын біз оларға сол ұсынамыз. Және де оларды қысқа мерзімді технический направлениеде, өнеркәсіпте сол салаларда бізде оқытып, сертификат беріп, соларға сәйкестендіріп, жұмыс орында талап қойған талабына сәйкестендіріп береміз ол адамдарды. Екі қолға бір күрек іздегендердің бірі 36 жаста, 2023 жылы пробация есебіне алынған азамат отбасылы. Бұрын сотты болған үшін мамандығы бойынша жұмысқа тұруы қиындаған. Енді ол кез келген жұмысты істеуге дайын. Сотты болған азаматтардың кез келген жерге барған кезде, ол жерде уже судимыз, не судимыз правқы сұрайды, не судимыз правқыны сіз берген кезде, ол жерде соттылығы жазылып тұрады, сондықтан ешқандай бірде бір жұмыс алмайды. Шымкентте 13 мың азамат алимент төлейді, оның 700-і проблемалық жағдайда жүр, яғни берешегін өтей алмай отыр. Олардың қарыз сомасы 2 миллиард теңгеге жеткен. Жәрмеңкеге ерікті түрде келіп жұмысқа орналаспағандардың жазасы қатаң болмақ. Біз сол тұлғалар бойынша түсіндірме жұмыстан жүргізіп, мынандай жұмыстар бәрін ұсынып жатырмыз. Егер де олар мына жұмыстарға ұсынған көнбесе, егер де олар әртүрлі себептермен жалтарса, біз оларға уже әкімшілік немесе қылмыстық іс қозғау мәселелерін қарастыратын боламыз. Шымкентте осы сынды 1578 азамат пробация есебінде тұрады. Олардың 800-і жұмыспен қамту бөлім арқылы, тағы 350-і өзін өзі еңбекпен қамтып отыр. Мұндай азаматтарды тұрғылықты мекен жайы бойынша қадағалау мәселесі де дұрыс жолға қойылған. Олардың шалыс қадам жасамауы үшін прокурорлық түсіндірме жұмыстары жүйелі. Сотталғандарды тұрғылықты мекен жайы бойынша апта сайын тексеру жүргізіледі. Олардың отбасыларымен сұхбат жүргізіледі. Әлеуметтік тұрмыстық жағдайлар тексеріледі. Қажетті көмек болған, керек болған жағдайда әлеуметтік көмектер көрсетілуде. Бүгінгі таңда 280 әлеуметтік көмек көрсетілді. Айтулы шараға 100-ге тарта кәсіпорын қатысты. Инвесторлар келушілерге түрлі ұсыныстар жасады. Жұмыспен қамту орталығы арқылы түрлі мамандыққа қайта даярлау бойынша түсіндіру жүргізілді. Негізгі мақсат бұрын сотты болғандарды қайта қылмыс жасамай қоғаммен тең өмір сүруіне жағдай жасау. Перизат Биназарқызы, Әли Мәлік, Алмас Данабекұлы, жаңалықтар.